оқытушысы Әділ Тілназ. Менің қатысып отырған номинациям Расул клуб номинациясы, яғни зерттеу жобаларының байқауы. Менің жобамның тақырыбы болашаққа көзқарас, экологиялық білім беру жобалары, волонтерлік жобалар және қоғамдық ұйымдардың іс-шаралары. Менің презентациямның мақсаты экологиялық білім беру, волонтерлік жобалар және қоғамдық ұйымдардың іс-әрекеттері арқылы болашақ ұрпақ санасына жауапкершілік пен қамқорлық тарту жолдарын зерттеу. Жалпы бүгінгі әлем таңдаудың алдында тұр. Не табиғатты сақтап болашаққа жол ашу, немесе немқұрайлылықпен дәнін құрту. Жалпы осының барлығын зерттей келе мен бұл жобада жастардың экологиялық сана-сезімін ояту үшін, қоғамға пайда келетін жобалар құру үшін және жауапты ұрпақ тәрбиелеу үшін идеяларымды ұсынғым келеді. Осы зерттеліп отырған мәселелердің заманауи мәлімет, өзге дәл жаңалықтарын айта кетсем, қазіргі жастар экология туралы бәрін біледі, бірақ та ешқандай әрекетке көшуге, әрекет істеуге ешқандай мотивациясы жоқ. Осыған дейін менің көзқарасым, біз барынша экологияны қызықты, интерактивті орта құндылық ретінде жеткізуіміз керек. Сонымен қатар бұл жобаның жаңалығы ретінде әлеуметтік желілер арқылы, челлендждер, флешмобтар арқылы түрлі экологиялық білім беруді біз насихаттауымыз керек. Жалпы жоспарланған зерттеулер мен идеяларды айта кетсем, сауалнама арқылы жастардың экологиялық көзқарасын біле аламыз. Сонымен қатар қаламыздағы жас аймақтардың жағдайын зерттеуіміз керек. Мектептерде экоклуб ашып, апталық тақырыптық кездесулер ұйымдастыруымыз керек. Әлеуметтік желілерде таза болашақ сияқты, сонымен қатар түрлі эко-челлендждерді бастауымыз керек. Осы жобаның мақсаты мен міндеттеріне жастардың экологиялық мәдениетін қалыптастыру, волонтерлік арқылы әлеуметтік жауапкершілікке үйрету, қоғамдық ұйымдармен түрлі байланыс орнатып, бірлескен эко-шаралар өткізу, экологияны заманауи креативті форматта жеткізу болып табылады. Бұл жобаның практикалық маңыздылығы мен тиімділігіне, яғни бұл жобалар нақты әрекетке негізделген. Сен тек тыңдаушы ғана емес, сонымен қатар қатысушы да болу арқылы практикалық жүйеде жүзеге асыра аласың. Сонымен қатар қоғамға пайдалы істер жасау арқылы өз-өзіңді дамытуға, жан-жақты қырларына бөлуге бұл мүмкіндік береді. Жастар арасында жаңа идеялердің пайда болуына да себепкер болады. Болашақта осы бастамалар үлкен ауқымды қозғалысқа, үлкен ауқымды өзгеріске айналуы мүмкін. Осы жобаға дейін жеке үлесім, бұл идеялардың барлығын өзім жүрегіммен сезіп, өз еркіммен тыңдап жаздым. Жалпы болашақта осы жобалардың барлығын іске асырып, практикалық түрде экологияны істеуге айналдырғым келеді. Осының барлығын мен өзімнен бастап алу арқылы басқаларға да шабыт беруді өз алдыма мақсат етемін. Болашақ, яғни бүгіннен басталады. Егер әр адам кішкентай ғана бір жақсы іс жасаса, ол әлемнің ертең үлкен өзгеріске ұшырауына алып келуі мүмкін. Жасыл сана жарқын болашақтан кілт екенін еш ұмытпайық. Міне, қоршаған ортаны қорғау бұл тек бір күндік шара емес, ол әр адамның күнделікті өмір салтына айналуы тиіс міндет болып табылады. Экологиялық білім беру, волонтерлік жобалар мен қоғамдық ұйымдардың жұмысы арқылы біз табиғатқа деген көзқарасымызды өзгертіп, үлкен өзгерістерге жол ашамыз. Әрбір жасалған қадам болашақтың жарқын кепілі. Сондықтан бүгіннен бастап табиғатпен үйлесімді өмір сүруді үйренейік. Өйткені табиғат бізге емес, біз табиғатқа тәуелдіміз. Таза болашаққа жол саналы әрекеттен басталады. Назарларыңызға